Altarazda balasını tastap belgisiz jaqqa bet alğan ana izdestirilude. Tiri jetim bolıp qalğan qos bildirişin hazır beyimde ortalığına jetkizildi. Tertip saqşıları mınday jağdaylardın jilep bar jatkan jasırmaydı. Atanların izdestiru jumıstarı 30 tәулікте netije bermese, jetkinşekter ballar üyine austurıladı. Mama, sen sağımdın, әкеттіңізші. Бұл 4 жасар Нұршуақ жат жерде бауыр баса алмай әпкесі екеуі жақындарын іздейді. 10 күннен бері анасы тастаған жеріне оралмаған. Осы жерге Динара есімді келіншек келді, әйел азаматша. 5 жасар қызы бар. Алина есімді 4 жасар ұлы бар. Нұршуақ бір күні үйден шығып кетті 1-2 сағатқа деп содан қайтып оралмады балдарына. Таразда тастанды балалардың көбеюі алаңдататын жағдай. Сондықтан табылған баланың жеке басын анықтаудан көрі баласынан безінудің бас себебін білу маңыздырақ болып тұр. Құзырлы орган қызметкерлері мұндай деректер көбеймесе азаймай отыр дейді. Балдардың ата-аналардың бейберекет болуы балдардың тағдырына күн асып көбейіп баратқан жағдайы бар. Жүрек ауыртарлық фактілер көп енді. Бұндай фактілер күннен күнге көбейіп баратыр. Қандай себеп болмасын баласына бейжай қараған ата-анаға әкімшілік жаза қолданылады. Бүгін жақынын іздеп жанары жәудіреген тағы бір жеткіншекті тәртіп сақшылары бейімде орталығына жеткізді. Мекенжай тұрақсыз бала Мойынқұм қараған тас жолынан табылған. Далада қалған баланың көңілі анада. Мама, приезжай, я хочу к тебе. Мама, приезжай, забери меня домой. Я хочу домой, в школу ходить первый класс. Если меня в нулевой, если я не буду приходить в школу, меня не пустят потом. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.